сіркіреп нөсер төккенде, күркіреп жатқан бұлытты найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Деп жырлаған поэзия марғасқасы Мұқағали Мақатаев көзі тірі болса, 9 ақпанда 91 жасқа толар еді. Қара өлеңнен халқына өшпес мұра қалдырған қазақ поэзиясының тарланбоздың туған күні жыл сайын атаусыз қалмайды. Биылда оның шығармашылығын сүйіп оқитын оқырмандары Әл-Фараби атындағы ғылыми әмбебап кітапханада өткен көрмеге жиналды. Мен сені сағынғанда, қарамай дауылдарға, жауындарға, қарсы қарап жүземін ағындарға, кеудемде қимылдаған жаным барда. Қалжан Әселхан ақиқ ақынның 20-ға жуық өлеңін жатқа білет. Сөзінше ол атаулы күнге орай кітапханаға арнайы келген. Шараға қазақ поэзиясы патшасының шығармаларын сүйіп оқитын жастар жиналған. Олар ақынға арналған поэзия кештерін жиі ұйымдастырып отыратынын да жеткізді. Әл-Фараби кітапханасының тұрақты оқырманымын деп айта аламын. Және де көптеген өлеңдерін білемін. Поэзияның мінбері, поэзияның патшасы Мұқағали Мақатаевты білмейтін қазақ жоқ деп ойлаймын. Мұқағали Мақатаев Алматы облысының бұрынғы Нарынқол ауданы Қарасас ауылында дүниеге келген. Жастайынан зерек, өлең жазуға жүйрік ақынның әрбір өлеңі тілге орамды, жаттап алуға жеңіл. Сондықтан оның поэзиясы әлі күнге дейін ауыздан ауызға тарап, халықтың сүйіспеншілігінен ажыраған емес. Хан Тәңірінің мұзбалағы атанған ол жарты ғасырға жуық ғұмырында 1000-нан астам өлең мен поэма, повестерді жарыққа шығарды. Ол аударма саласында да өзіндік шеберлігімен толымды еңбектер тындыра алған. Шығыс орыс жазушыларының шығармаларын тәржімалап, артына өлмейтұғын сөз қалдырды. Ал Әл-Фараби атындағы ғылыми әмбебап кітапханасында ашылған ғасыр ақыны атты көрме бір аптаға созылады. Мұқағалидың сөздеріне жазылған әндерде көпшіліктің көңілінен шығып, жиын тойда, шараларда, үнемі бас қосуларда, достардың кешінде де үнемі халықтың жаңа жүрегімен орындалып жатқан әндер қатарында екенін білесіздер. Жалпы қанатты сөздер де ел арасынан кең тарап кеткен. Мұқағали сөз жоқ, халықтың ақыны, халық ақыны. Мұқағали Мақатаевтың туған күніне орай мына бір апта көлемінде бізде ғасыр ақыны Мұқағали Мақатаев сынды кітап көрмесі жұмыс істеп тұр. Осы кезеңді пайдаланып халықты, оқырмандарымызды кітапханада осы көрмемен танысуға шақырамын. Қазақ поэзиясының алыбы Мұқағали Мақатаевқа арналған шаралар жастар арасында жиі өткізіледі. Ақын өлеңдерін насихаттау арқылы жас ұрпақтың бойында патриоттық сезім мен адамгершілік рухы қалыптасады дейді мамандар.